Астанада Қазақстанның үздік мемлекеттік қызметкері республикалық байқауының жеңімпаздары марапатталды. Бұл байқауға 500-ден астам өтініш түскен. Жоба Білім өркениеті ұлттық инновациялық орталығының бастамасымен ұйымдастырылды. Тәуелсіздіктің маңызын жастарға түсіндіру мақсатында өткізілген шараға ғалымдар, қоғам қайраткерлері мен өзге де азаматтар қатысты. Үздік шыққандарға арнайы төс белгі табыс етілді. Сол осы еңбек адамдарының үлгілі жолын, қиыншылықта осы атқарған қызметін мемлекет қалай ұстап қалу бағытында жасаған осы еңбегін кейінгі жастарға үлгі ету болды негізгі мақсатымыз. Жастарға үлгі ету мақсатында осындай критерийлер мен әділ қазылар өздері бағалап, ішінен жеңімпаздарын іріктеп 500 адамдай негіз қатысып, соның ішінен 150-ін бүгін марапаттаудамыз ішінен.